Кезектен тыс президент және мәжіліс депутаттарын сайлауға қазынадан 45 миллиард теңге жұмсалады. Қаржы вице-министрі журналистер сұрағына жауабында осылай деді. Орталық сайлау комиссиясы президент сайлауына жұмсалатын қаржыны есептеуге кірісіп кетіпті. Шамамен 20 миллиард теңге жұмсалмақ. Алайда сайлаудың қашан өтетіні белгісіз. Президенттің жарлығы да шыққан жоқ. Дегенмен шенеунік сайлаудың өтетін күні белгілі болғанға дейін дайын отыруымыз керек дейді. Жалпы президент сайлауы 2024 жылға жоспарланған және қаржыда келесі жылдың бюджетінде көзделген. Алайда кезектен тыс өтетін сайлау бұл жоспарды өзгертіп отыр. В этом году будут выделяться деньги из резерва правительства. Биыл президенттік сайлауға үкімет резервінен қаражат бөлінеді. Қазіргі уақытта орталық сайлау комиссиясы есеп жүргізіп жатыр. Бұған шамамен 20 миллиард теңге жұмсалады. Шығын неліктен артып жатыр? Біріншіден, ең төменгі жалақы өсті. Сайлауға байланысты барлық шығыстың 90% дерлік сайлау комиссиясы мүшелерінің жалақысына кетеді. Бұған дейінгі сайлауларға 65 мың адам қатысты. Биыл 70 мыңнан астам адам қатысады. 2022-2024 жылдарға арналған республикалық бюджеттің шығыс бөлігінде ағымдағы жылы президент әкімшілігінің шығындары 10,6 миллиард теңгені құрайды. Яғни 22,7 миллион доллар. Өз кезегінде үкімет қарызға белшеден батып отыр. Вице-министр үкіметтің сыртқы қарызы 24 триллион теңгеге жеткенін айтады. Бұл квазимемлекеттік сектордың қарызын есептемегенде. Порядка 24 триллионов теңге. Это долг правительства. Жалпы үкметтің сыртқы қарызы 24 триллион теңгені құрайды, оның ішінде міндеттемелер де бар. Бұған квазисектордың қарызы кірмейді. Бұл тек үкметтің қарызы. Жолдауда айтылғандай, келесі жылы мерзімінен бұрын өтетін парламент сайлауына 25 миллиард теңге қарастырылып отыр. Осылайша үкімет президент және парламент сайлауларына қомақты қаражатты жоспарлап қойған. Еліміздің билік тармағына жаңа адамдар керек. Қазір саяси реформалар жүзеге асуда. Осы реформалар аясында үлкен өзгерістер болып жатыр. Ары қарай саяси экономикалық реформаларды жалғастырып, жүзеге асыру үшін президенттік сайлауда мерзімінен бұрын өткізу қажеттігі туындап отыр, дейді Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев. Бұл жайында ол Сенаттың жалпы отырысынан кейін журналистерге берген сұхбатында айтты. Қаңтарда болған трагедиялық оқиға бар. Осындай үлкен өзгерістер болып отыр. Сондықтан осындай кезде ары қарай түбегейлі реформаларды жалғастыру үшін биліктің тармақтарына халықтың мандаты керек. Көптеген азаматтардың көтеріп атқан мәселесі билікке жаңа адамдар келу керек деген мәселе көтерілуде. Солай ғой. Сайлауларды жаңа адамдардың билікке келуіне бір мүмкіндік деп қарастырыңыздар. Алдағы президенттік сайлауда Қасым-Жомарт Тоқаев бақ сынасатын кандидаттарды көре аламыз ба деген сұрақ туады. Сенат төрағасы елімізде әртүрлі саяси күштер бар екенін, сол себепті Тоқаевтан басқа да лайықты үміткерлер болатынын айтты. Сайлау болады дегеннен ақ саяси партиялар ұйқыдан оянып белсенділік таныта бастады. Президентке үміткерлер болады деп ойлаймын. Енді үміткерлер жоқ деп айтпайық. Қасым-Жомарт кемен Тоқаевтан басқа да үміткерлер түсетін шығар деп ойлаймыз. Бірақ бүгінгі күні өздеріңіз көріп отырсыздар. Еліміздің басым көпшілігі, халқымыздың басым көпшілігі президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бағдарламасын қолдап отыр. Өз ойым, халықтың көпшілігі бүгінгі елімізде жүзеге асырылып жатқан бағдарламаны қолдайды деп ойлаймын. Спикер Мәулен Әшімбаевтың айтуынша, келесі жылға жоспарланып отырған парламенттің кезектен тыс сайлауынан соң депутаттыққа түрлі саланың мамандары келеді. Айтпақшы, сенаторлардың саны қысқарып, президентпен тағайындалған сенат депутаттары 5 адамға қысқарады. Елімізде енгізіліп жатқан саяси реформаның бірі күшті президент ықпалды парламент есеп беретін үкімет құру. Алайда әділет министрлігі әзірлеп әкелген кейбір конституциялық заңдарға өзгеріс енгізу туралы заң жобасында бұл қағидат қамтылмаған, дейді депутат Перуашев. Парламент және депутаттардың мәртебесі туралы заңға сәйкес шығыстарға қатысты депутаттардың бірде-бір заң жобасы не бастамасы үкімет келісімінсіз қабылданбайды. Бұл дегеніміз Қазақстанда ықпалды парламент құруға кедергі болып табылады. Что толку от честных выборов? Әділ сайлау өткеннен не пайда? Парламент үкіметке, мәслихат әкімдікке тәуелді болып отырғанда, депутаттардың кез келген маңызды ұсыныстары автоматты түрде қорытынды шығару үшін үкіметке жолданады. Ал егер жауап теріс болса, онда әрі қарай дауласу бекер. Үкімет депутаттың қаржы талап ететін ұсынысын өткізбейді. Парламент жұмысына деген үкіметтік цензура туралы айтып отырмыз. Алайда заң жобасын ұсынып отырған әділет министрі депутаттың бұл пікірімен келіспейді. Жоқ, оған келіспеймін, өйткені бүкіл заң шығармашылық процедурасы заңда көрсетілген. Заң бойынша үкіметтің жаңағы депутаттық инициативаға кедергі келтіруге ешқандай мүмкіншілігі жоқ.
Мәжілісмен бүгін парламент тек жоғарыдан ұсынылған үкімет құрамын ғана талқылайды. Өз кандидатураларын ұсынуға құқығы жоқ дейді. Үкімет емес, парламент үкіметтің алдында есеп беріп отырғандай деп ашуланды депутат. То есть существующая сегодня система – это парламент под отчетом перед правительством, а не наоборот. Бүгінгі жүйеде үкімет емес, парламент үкіметтің алдында есеп беріп отыр. Егер үкімет құрамы сайланған партия мүшелерінен құралған болса, түсінер едім. Бірақ олай емес қой. Парадокс. Халық сайлаған парламент тек сөз сөйлеуге құқылы. Ал нақты биліктің барлығы халық сайламаған атқарушы органдарда. Парламенттегі Ақжол партиясының фракциясы заң жобасын әзірлеуші ықпалды парламент қағидатын енгізуге мүдделі болмай отыр. Парламенттің өкілеттілігін кеңейтетін өзгеріс жоқ деп сынады. Ақжолдықтар жаңа Қазақстанда үкімет құрамында тек билік партиясы ғана емес, өзге де партиялардың өкілдері отыруы тиіс дейді. Сонда ғана тепе-теңдік орын алады. Но дело в том, что в демократическом обществе... Демократиялық қоғамда кез келген билік партиясы ерте ме кеш пе жеңіледі, билікті береді. Бұл аксиома. Сондықтан парламенттік азшылық партияларына үкіметке өз кадрлық резервін дайындауға мүмкіндік беру керек. Конституциялық заңдарға өзгеріс енгізу жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Депутаттардың жоғарыда айтқан сыни пікірлері мен ұсыныстары екінші оқылымға дейін назарға алынар деген үміт бар. 7 қыркүйекте Алматы облысының тамғалы тас шатқалында орналасқан жартасты қала Астана оқу-жаттығу полигонында Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігі төтенше жағдайларды жою департаментінің бастығы Қаһарман Нұртасұлы Оразалиннің басшылығымен қазқұтқару 2022 кешенді тактикалық оқу-жаттығудың салтанатты ашылуы өтті. Кешенді тактикалық оқу-жаттығулар іздестіру және авариялық құтқару жұмыстарын жүргізу дағдыларын жетілдіру, авариялық құтқару құралдары мен техникасын пайдаланудың озық әдістерін меңгеру, іздестіру құтқару жұмыстарын жүргізу тәжірибесімен алмасу, жарысқа қатысушылардың кәсіби даярлығын жетілдіру және дене даярлығын тексеру мақсатында өткізіледі. Жарыс 17 қыркүйекке дейін өтеді. 2022 жылғы 7 қыркүйекте әлеуметтік желідегі YouTube каналының бәсе аккаунтында МЧС поджигает Казахстан атауымен бейнеролик жарияланған болатын. Бейнероликте өртті ұйымдастырғандардың бірі өртке қарсы қызметкері Жанат Утеулиев деп айтылған. Азамат Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі нөмірі 5-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің қызметкері. Аға өрт сөндіруші азаматтық қорғау сержанты 1983 жылы туған Жанат Ерғалиұлы Утеулиев болып табылады. Ол азаматтық қорғау органдарында 2008 жылдан бастап қызмет атқарған. Утеулиевті Алматы облысы Жамбыл ауданының полиция бөлімі қызметкерлері ұстап, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 1-ші бөлімімен 440-шы бабы және 1-ші бөлімінің 505-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тексеру шаралары барысында Утеулиев құрғақ шөпті өртеу бойынша өз әрекетін түсіндіре алмаған, себебі ол қатты мас болған. Қазіргі уақытта қызметтік тергеп тексеру тағайындалды. Мына ұзын ағаштан еңбек шаралға жаяу жүріп бара жаттым. Сол кезде жаурағанымнан, мен мастығымнан от жақ, сұқырғақ шөп жақтым. Мынау мені ешкім мәжбүреген жоқ, мені ешкім жақ деп айтқан жоқ. Бұл мастықтың кесірінен болған. Мен Қазақстан елінен, әріптестерімнен кешірім сұраймын. Мынау Қазақстан елінде болатқан басқа өрттерге қатысым жоқ. Оралда есірткі тасымалдаумен айналысқан 27 жастағы тұрғын 11 жылға бас бостандығынан айырылды. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысының прокуратурасы хабарлайды. Заңсыз бизнесті ұйымдастырушылар көбінесе интернет арқылы, әлеуметтік желілер арқылы кепілгерлерді жалдайды. Көбінесе желіде курьер ретінде жұмыс ұсынылады, бірақ іс жүзінде қылмыскерлер адамдарды есірткі қылмысы орбитасына тартады. Сотталған азамат ағымдағы жылдың сәуір айында ұсталды. Тексеру кезінде полиция қызметкерлері қара пакетке оралған 9 түйір есірткі тапты. Батыс Қазақстан облысы қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының 2022 жылғы 9 тамыздағы үкіміне сәйкес азамат С қылмыстық кодексінің 297 бабының 3 бөлігімен 11 жылға бас бостандығынан айырылып, жазасының қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі жоғары мекемесінде өтеу тағайындалған. Қосымша түрде С есімді азаматқа жазасын өтейтін жерде есірткіге тәуелділіктен мәжбүрлеп емдеуді тағайындаған. Ақтөбеде кондуктор жолаушыны жолақы төлемеген үшін ұрған. Оқиға нөмірі 29-шы автобуста қарбалас уақытта болған. Көпбалалы ана ретінде Райхан Мамилина жеңілдік карточкасын пайдаланып келген. Бірақ бүгін таңертең карточкасын толтыруды ұмытып кетіп, жол жүруге қолма-қол ақша жетпей қалған. Қазір медициналық көмек алу үшін ауруханаға баруға мәжбүр. Аяғым деп айқайлап отырмын, оған қарап атқан жоқ. Аяғым онсыз да сенің көк күңбет деп. Аяғым тамыр сыртына шығып тұр мен. Аяқта ол теппек түгіл, мен аяғыма вообще ештеңе тиюге болмайды аяғыма. Шағым түсірдіңіз ба? Қандай талабыңыз? Талабым енді осы әйел өз жазасын тартсын.
Енді құқық бұзушына жауапқа тарту үшін сот медициналық сараптаманың қорытындысын күтуде. Полиция жарақат алу фактісі бойынша тексеруді бастады. Кондукторға қатысты денсаулыққа қасақана жеңіл зиян келтіру бабы бойынша әкімшілік іс қозғалды. Автобустар маршрутына қызмет көрсететін компанияда өз тергеуін бастады. Олардың айтуынша алдымен жолаушы бірінші болып қол жұмсаған. Екеуі ерлі-зайыптылар, жұмыс істеп отырғаны 20 жылдан астам осы автопарк мекемесінде бағыттық маршруттарда жүргізуші және кондуктор болып екеуі тіркелген, көптен бері жұмыс істеп жатыр. Мен болған жағдайлар бойынша өздерінің сүйіктемелеріне сәйкес енді сол жол жүру төлемақысынан басталған, енді қысқалай айтып кеткенде енді сол келіспеушілік сөз таластан сосын әрі қарай жаңа конфликтке кеткен. Мұндай кикілжіңдер электронды билет жүйесі енгізілгеннен кейін қоғамдық көліктерде жиілеп кетті дейді. Қолма-қол төлеу кезінде тариф барлығына 150 теңге. Алайда жолаушылар мұндай тариф бойынша төлем жасаудан бас тартады екен. Бірақ кез келген жағдайда кондуктор әрқашан жағдайды түсініп, істі төбелеске апармау керек дейді қоғам қайраткерлері. Я считаю, что это абсолютно. Менің ойымша, бұл ұят нәрсе. Бұл жағдай біздің қоғамымыздың проблемаларын анық көрсетті. Олардың қоғамдық көлікте балалардың жас ұрпақтың көзінше жанжал шығаруы масқара. Сабырға келуге болады ғой, түсінісуге. Бұл жағдайларға байланысты пікірлер де әртүрлі. Дегенмен әрдайым қоғамдық көлік қызметкерлері түсіністікпен қарап, жолаушына тегін ала алмаймыз дейді. Өйткені жолақысын төлегісі келмейтін жолаушылар да бар көрінеді. Қаржы мониторинг агенттігі Қызылорда облысы бойынша департаментінің заңсыз ойын бизнесіне қатысты қылмыстық ісі бойынша сот шешімі шықты. Қызылорда қаласының тұрғыны 33 жастағы Марат Дәулетов үстіміздегі жылдың наурыз-сәуір айларында екі пәтерді жалғалып, заңсыз ойын орнын ашқан. Заттай дәлелдеме ретінде танылып, ойын орнынан 20 компьютер, 4 Zoom ойын аппараты, 1 модем ақша мемлекет пайдасына өндірілді. Сарапша қорытындысымен және куәгерлердің жауабымен Дәулетовтің кінәсі толығымен дәлелденіп, оған сот шешімімен 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Сарапшы қорытындысымен және куәгерлердің жауабымен Дәулетовтің кінәсі толығымен дәлелденіп, оған сот шешімімен 200 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды патологиялық құмар ойындарға тәуелділіктен қорғау мақсатында заңсыз ойын бизнесін ұйымдастыру орындарын анықтау және оларға тосқауыл қою жұмыстарын жалғастыратын болады. Орал қаласының тұрғынан Калашников автоматы, тапаншалар мен олардың патрондары табылып тәркіленді. Күдіктінің қаруларды қандай мақсатта жинағаны және қайдан алғаны бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Қауіпті болжаны 6 қыркүйекте Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті, экстремизмге қарсы күрес басқармасы қызметкерлері, Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті жедел әрекет етудің арнайы жасағының қолдауымен учаске жедел алдын алу іс-шарасы аясында қызмет көрсетілетін әкімшілік учаскелерде құқық бұзушылықтар мен қылмыстардың алдын алу бойынша шараларды күшейту мақсатында анықталды. Мемлекет басшысы өз жолдауында ұйымдасқан қылмысқа қарсы күресті күшейту қажеттігіне баса назар аударды. Президенттің тапсырмасын орындау мақсатында Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті күдікті тұлғаларды анықтау бойынша нақты жедел жұмыс жүргізуде. Мәселен, Волна саяжай қоғамында тұратын 1970 жылғы Г есімді азаматтың тұрғылықты жерін тексеру барысында АК-47 автоматы, 5 патрондары бар АК-47 тапанша, 7.62 калибрлі АК-47 тапанша, 1944 жылғы Наган оқпаны жоқ револьвер сериясы жоқ 9-19 калибрлі ПМ тапанша, 62-39 мм калибрлі патрондар 198 дана, 45-79 мм калибрлі патрондар 20 дана. Сондай ақ кісендер табылып тәркеленді. Күдіктіген қаруларды қандай мақсатта жинаған және қайдан алғаны бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Ұсталған азаматқа қатысты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 287 бабы 3 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қарудың барлық түрлері бойынша баллистикалық сараптама тағайындалды. Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті есірткі құралдардың заңсыз айналымы саласындағы құқық бұзушылықтарда, оның ішінде есірткі қылмыстарын анықтауға бағытталған дәрмек жедел алдын алу іс-шараларының аралық қорытындыларын жариялады. Аталған іс-шара 5-9 қыркүйек аралығында өтуде. Дәрмек жедел алдын алу іс-шарасы басталғаннан бері 4 дәріхана, 1 қойма, 9 емдеу мекемесі және 1 өнеркәсіптік кәсіпорын тексерілді. Есірткінің заңсыз айналымына байланысты 3 қылмыстық және 12 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. С 5 по 9
12 әкімшілік материалдың 11-і Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтың 424-ші бабы бойынша заңсыз медициналық және фармацевтикалық қызмет үшін және 426-ші бабы бойынша фармацевтикалық қызмет және дәрілік заттар айналымы саласы қағидаларын бұзғаны бойынша жауапкершілікке тарту үшін фармацевтикалық бақылау комитетіне жолданды. Айта кету керек, тексерілген 4 дәріхананың 2-і трамадолды рецептсіз сатқан. Бұл медициналық мекемелер халыққа қажетті дәрі-дәрмектерді ұсыну түрінде көмек көрсетуі керек, ал олар оның орнына дәрі-дәрмектерді заңсыз сатқан. Заңсыз айналымнан трамадол препаратының 27055 таблеткасы, тропикамидтің 242 құтысы және 5 тоннадан астам перекурсорлар алынды. Батыс Қазақстан облысында биыл егін алқабынан мол өнім жиналды. Бұл туралы облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мамандары мәлімдеді. Агроөнеркәсіптік кешен мәселелері бойынша өткен кеңесті ашқан облыс әкімі Ғали Есқалиев биылғы күз жиын терінің мол болуы көктемгі қолайлы ауа райымен байланысты екенін мәлімдеді. Азық-түліктің бағасын өсуін тежеу үшін әрине ең басты жолы ол жергілікті ауыл шаруашылықпен айналысатын өндірушілерді қолдау. Осы кешенді қолдаудың арқасында және биылғы ағымдағы жылдың қолайлы ауа райына байланысты мол жауын шашына болуына байланысты дәнді дақылдардың және көкөністің өнімі биыл жақсы болып отыр. Әрине бәрімізді бұл қуантарлық. Биыл дәнді дақылдар 203,2 мың гектар алқапқа егілсе, майлы дақылдар 185,7 мың гектарға егіліпті. Бүгінгі таңда облыс бойынша жиналатын 202 мың гектар дәнді дақылдар алқабының 182 мың гектары орылып, 16,2 центнер гектар орташа өнімділікпен 295,5 мың тонна астық жиналған. Ағымдағы жылы картоп және көкөніс бақша дақылдары 9430 гектарға отырғызылып, жоспар толығымен орындалды. Картоп және көкөніс бақша дақылдарын жинау бүгінгі таңда картоптың 738-і, яғни жаңа басталып жатыр, 18% жиналып, 9000 тонна картоп өнімі жиналды. Көкөністің 54%-ның алқабы жиналды, 32000 тонна көкөніс өнімдері және бау бақша дақылдарының 63% жиналып, егін ору, картоп, көкөніс, бақша жинау жұмыстары бүгінде жалғасып жатыр. Облыс бойынша жалпы сыйымдылығы 504,8 тоннаны құрайтын лицензияланған 7 астық қабылдайтын кәсіпорны бар. Бүгінгі таңда бұл кәсіпорындарда 215,6 мың тонна астық сақталуда. Соның ішінде 45,3 мың тоннасы арпа, 170,3 мың тоннасы бидай. Урожай, видно, урожай тоже неплохие. Биыл өнімді мол жинадық. Оған қоса мемлекеттік қолдаудың нәтижесінде азық-түлік қоймасында сатып алдық. Бұған дейін жұмысшы қол жетіспеушілігі мәселесі болған. Бүгінгі таңда әкімдік және биржа арқылы жұмыс жасаудың нәтижесінде мәселе бір жақты болды. Сондай-ақ күнделікті тұтынатын өнімнің бірі картоп деп санасақ, бұл көкөністен де жиын-терін мол. Орташа есеппен резервтік қорға 3,5 мың тонна картоп, 300 тонна сәбіз, 500 тонна пияз және 350 тонна қырыққабат тапсырылады деп күтілуде. Оралдағы көппәтерлі тұрғын үйлердің шамамен 60% жылыту маусымына дайын. Бұл туралы Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы хабарлайды. Бүгінгі күні жылу желілері мен жылу электр орталығының өзінде жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 3,5 километрден астам жылу желілерін күрделі жөндеу жұмыстары аяқталды. Жаңа жылыту маусымы қарсаңында гидравликалық сынақтар жүргізілуде. Осы кезеңде ыстық сумен жабдықтау тоқтатылды. Биыл жылы 22-23 жылыту маусымы дайындығына 50 миллиондай жоспарланды ақша соның ішінде жылу электр орталығында жұмыс істеп жатыр. Котелдардың ішіндегі запчастарын ауыстырып, құбырларды ауыстырып жатыр. Насостарды, дымасос, электродвигательдерді солар жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Бүгінгі күнге 73%-ға жылу электр орталығы дайын. Қазір кезекті жылу беру маусымына дайындық жұмыстары қала бойынша жүргізілуде. Жұмыс 1-ші қазанға дейін аяқталуы тиіс. Жайық теплоэнерго 7-ші магистралды сынақтан өткізді. Сынақтар нәтижесінде талап бұзылушылықтар анықталды. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы балансында бүгінде 1207 үй бар. Оның 341-і иесіз деп танылды. Яғни құжаттары жоқ. Мұндай үйлер жылуға тек соңғы кезекте ғана қосылады.
Қазақстанда балабақша тәрбиешілердің жалақысын көтеру жоспарланып отыр. Бұл туралы үкімет отырысында Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мәлімдеді. Бұл ретте бір тәрбиешіге балалар санын 2 есе қысқарту ұсынылады. Бүгінде бір тәрбиеші балалар саны 25-тен 30-ға дейін жететін топтарда жұмыс істейді. Осы жолдау аясында қазіргі таңда соңғы 3 жылда мектепке дейінгі ұйым тәрбиешілерінің еңбекақысын көтеру жолға қойылды. Олардың кезекті еңбек демалыс күндерін көбейту. Соның ішінде енді жолдауға айтылған бұл енді мектепке дейінгі ұйымда тәрбиешілердің жаңа жұмыс көлемін азайту. Бұл енді бұрын бір топта 24-25 бала болатын болса, бір тәрбиешімен енді осы жолдау аясында тапсырмаға сәйкес бір топта 12 адам тәрбиеленуші болады. Бұның өзі балалармен жеке жұмыстануға, балалардың жаңағы әрқайсысының даму мүмкіндіктерін ескере отырып, олармен бөлек жұмыстануға мүмкіндік туады. Бүгінде Орал қаласында 50 мемлекеттік және 84 жекеменшік балабақша бар. Онда 18 мыңға жуық бала тәрбиеленуде. Мұғалімдерге жүктемені пилоттық жобада өзгерту жоспарлануда. Қазір эксперимент ретінде 48 балабақша таңдалды. Мұнда әр топқа 2 тәрбиешінің жұмысын енгізу жоспарланған. Пилотный проектті 6 облысқа енсе, осы биылғы оқу жылында бізде Батыс Қазақстан облысына енгізілген, біздің осы мұрагер бөбек жайын енгізгелі отыр екен. Біз өте қуаныштымыз. Яғни біздің бір тобымыз алып отыр Самұрық тобын, мектеп алды аяқ тобын. Яғни бұл топта жаңа стандарт талабы негізінде жалпы мектепке дейінгі тәрбие оқыту стандарт талабын негізінде жүргіземіз. Биылғы оқу жылында 348-ші бұйрық негізінде жаңа балалардың қызығушылығын, қажеттілігін ескеру, жолдауда да біздің президентіміз айтып кеткен мектепке дейінгі жаста балаға өте аса көңіл бөлу, баланың қауіпсіздігін сақтау, жаңа оның қызығушылығына қолдау көрсету деген сияқты. Тәрбиешілердің жұмысын күні бойы ұзартуды жоспарлағандықтан олардың жалақысы да өсуі керек. Бүгінде ол шамамен 150 мың теңгені құрайды. Бүгін Қостанай өңірінде болып жатырған алапат өрт салдарынан зардап шеккен тұрғындарға Батыс Қазақстан облысынан гуманитарлық көмек жөнелтілді. Айта кету керек, жексенбі күні облысымыздың барлық аудандарында қаламызда жалпы 14 гуманитарлық көмекті қабылдау пункті ашылды. 140 мың теңгедей қаражат жиналып, соған оқушылардың ең керек жарақты бұйымдарын, дәптер, қарандаш, сурет салатын дәптерлер, ең бірінші керек жарақтар сондай не болып отыр деп ұсыныс түскесін, сол алып бүгін тегінде отырмыз. Өңіріміз бойынша Ақжайық қорынан Қостанай облысына 23 миллион теңге аударылды. Бұдан бөлек тұрғындар тарапынан да қолдау шаралары жүргізілуде. 20 тонлық қорында толтырып 20 тонны жібереміз. Бұдан бөлек те қазір тағы да кәсіпкерлердің жинақталған азық түлігі және де жаңа қажетті дүниелері әкелініп тиелетін болады. Қажеттілігінше бұл жұмыс әрі қарай да өз жалғасын табатын болады. Құрметті қала тұрғындары және қонақтары, Мечта дүкендер желісі арнайы жеңілдіктер науқанын жалғастырады. Науқан барысында тума-туыс, дос шараның көңілінен шығатын үйге арналған техника мен заманауи сандық форматтағы құрылғыларды сатып алудан қапы қалмаңыздар. Акция аясында дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, шаң сорғыш, тоңазытқыш пен ас үйге арналған барлық техниканы сатып алуға болады. Құрметті қала тұрғындары мен қонақтары, көптен бері қалап, бірақ үлгермей жүрген нәрсеңізге қол жеткізіңіз. Оқу жылына арналған жаздың соңғы науқанын жіберіп алмаңыз. Екінші тауарға 20%, үшінші тауарға 50%, төртінші тауарға 70%, бесіншісіне 99%-ға дейінгі жеңілдік, немесе 20%-ға дейінгі Мечта кэшбэгін ала аласыз. Және осының барлығын 12 айға дейін Каспи банк арқылы бөліп төлеу мүмкіндігі де бар. Келіңіздер, біз сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Әзиза сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 және Ақсай қаласы 5А шағын ауданы 6А мекенжайында асыға күтеді. Таңдауыңызды дұрыс жасаңыз, техниканы Мечтадан тиімді бағамен сатып алыңыз.